Бүгін пикник жасаймыз. Иә, достар, бүгін біз, қыздар, күндіз жасаймыз деген еді. Күндіз болмады, себебі күндіз күн ыстық болды. Сонымен, достар, бұлар кешке жасап жатыр. Алған заттарын кәдімгі біртіндеп жайлап шығарыңдар, иә. А, песте чай алды Екінші қыздар. Фанта, үшінші осындай фан, осындай Багет, багет. Осындай мармелад, багеттің екінші түрі, сосын екі мармелад, сосын екі мармелад, сосын екі пісте, сосын осындай. О. Панкейк, панкейк. Осындай. Осындай, достар, панкейк. Антон, вау. Сендер осындай дегендерді ешкім Мына Орео Мұхамеджан алып бермей жатыр. Достар, қазір қоямыз ортаға, иә. Осындай. Достар, бізде осындай заттар алдық. Енді жай бисмилля деп жейміз, достар. Давайте. Және біз бүгін қазір челлендж ойнайтын боламыз, достар. А, ойындар ойнайсыңдар, иә? Аха. Аяру мына жақта, Дана мына жақта. А, давай бір бірлерін таныстырып өтсеңдерші. Амина. Аха, өзің айта ғой. Амина, Раяна. Анель. Аха. Аружан. Аяру. Аяру. Дана. Дана. Менің атым Жібек. Мына баланың аты Мұхамеджан. Айым. Мадина ше? Мадина. Айым. Айым, Айым, Айым. Мына қыздың аты Айым. Достар, енді жай аша беріңдер. Ана жерге төкпей ақ қойыңдар, иә? Чтобы андай не болмасын да. Анандай Чтобы, типа, ашып ананы пакеттің үстіне пакеттің үстіне қоя беріңдер, иә, әйтпесе. Иә, жерге төкпей ақ қойыңдар бәрін. Біртіндеп аша беріңдер, А то қыздар. шашылып кетеді. Кім, Аяру, сен мармелад аша берсең, мына мармелад аша бер, Аяру. А, мармелад ортаға қойыңдар, қыздар, бәрін. Даник та вообще кейін ашады, иә? Е, мына бум бум ойнауға болады. Бум бум ойнаңдар или. Е, бум бумды негізі мынау ше, чипсымен де, анау багетпен де ойнауға Иә, болады емес бүкілімен па? ойнауға болады. Қазір біз челлендж ойнаймыз, бум бум. Істемен де ойнауға ойнаймыз. Иә, Істемен де болады қазір ма? қызық ойындар ойнаймыз, достар. Ал, достар, онда жеңдер. Достар емес, қыздар, жеңдер. Достар, біздің қыздар жеуді бастады уже. Аха. Үйіп алайық та, иә? А, мына қыздар бәрін ашып, дайындап қойды. Қыздар, енді жай алып жей беріңдер, иә? Ас Мен су болсын. құйып алайын. Ас болсын, қыздар. Рахмет. Аха, біздің қыздар енді, ой, кешке жақын пикник ұйымдастырып жерді. Қыздар, давайте, міне, о, үсті құйып ішіп жатыр. Жай жай қыздар Короче, жеуді достар, бастап бүгін жатыр. күшті күн болайын деп. Аха, қыздар жай жай ішіп. Ішіне толтыра бермеңдер, қыздар. Бәріне жетсін, жандарым. А, Аминаға жетпей қалыпты. Ай, Аружан бар әлі. Анель, кел, Аружан, жаным, отыр. Келіңдер, қыздар. Ой, біздің қыздар кешкі салқынмен Күн дворда күшті пикник ұйымдастырып жатыр. Қараңыздар, достар. Қараңыздар, мен лачок жеп. Бірақ сенікі андай ма? Тәттісі ма сенікі? Қант аралас. Иә. А? Екінші. О, міне, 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 қыздар, ас болсын, қыздар, жай. Ой, қыздар, негізі күшті отыр бүгін ше, таза ауада, дворда. Азанда Салқында. Ана күн ыстық. Иә, күн ыстық еді. Иә. Сендер қазір бүйтеміз онда, қыздар. Ыстық, мына сулар бүкіл. Иә, достар, қазір бүйтеміз. Мынаны жеп ішіп аласыңдар ғой, иә, содан кейін біз ойындар ойнайтын боламыз, иә, бум бум ба, иә. Ай, сулифа жасап жүгіріп. Сулифа жасап, иә, иә. Аха, сөйтейік онда. Қазір ойнау керек. Бірақ жеп алайық. Мен Иә, иә, жеп алсын, қыздар. Кәні, жегіміз келіп жатыр. Ас болсын, қыздар, ас болсын. Ал, біздің қыздар жай жеп жатыр. Ән. Бұл қыздар деген ән бірінен соң бірі өтеді, бәрі асықпай жеп жатыр. Ән. Бұлар енді өздерінің дворларында, апа. Ән, қыздар жеп алсын сәл арасында. Тұрамыз арасында. Қыздар, бір қызық бір нәрселерді айтып отырсаңдаршы, Ана анекдот па? жүгіріп келу, ана сулифа жасап. Оны қазір ойын ойнайсыңдар. Қызық не айтасыңдар енді, ал, қыздар? Дым жоқ па? Анекдот. Қыздар, бір қызық әңгіме айт десем, не айтамыз дейді ғой бәрі. Бұлар қызық әңгіме. Бір өтпей қалған анекдотым бар дейді. Раяна айтады. Раяна, қандай ол? Мен ба? Иә. Менде мынандай бар. Короче, бізде бір дворда бір баланың досы адам, сол ағасы бар. Сол ағасы, ана баланы, мен бір бала ойнап жатқанбыз. Бір қара қыз артқа былай соққан. Директор. Соққаны. Қыздар, күлсеңдерші енді. Шайғаны. Күлсеңдерші. Ана Күліңдер. Тағы кім қызық бір әңгіме? Кім сабаққа барғысы келіп жатыр, қыздар? Сабақты кім сағынды? Сендер ма? Сабақ бас, мен сабақ емес, анау переменде анау достарыммен сөйлесіп, сондай кезде. Мен сабақ сағынған жоқпын. Именно сабақты ешкім сағынбады ау. Қараң. Достар, бізге міне, о, Мансур қосылды, Асека қосылды, Алиби қосылды. О, көбейіп жатырмыз. Мен тапочки киіп отырмын. Отыра бер. Береді, береді. Давай бірге жейміз. Ох, достар, мына жақта қырғын пикник болып жатыр, а. Күшті пикник болып жатыр, достар. Ал, қыздар, енді әңгіме айтыңдар енді. Ал, кім әңгіме айтады? Әңгіме жоқ. А, бірінші тойып алсын қазір, бірінші жеп алайық, қыздар. Сосын ше, қыздар, жеп алған соң ше, мына жерді жақсылап жинаймыз, мусорға тастаймыз. Ана заттар түсіп, Иә. ана шеттерге ма қою керек Ойбай. қой. Аха. Артымыздың бәрін тазалап, сосын асықпай ойнаймыз, иә? Иә, дастарханды жинап. Чипсы қалмаса енді, иә, жей беріңдер. Басқа нәрсемен ойнай саламыз. Ой, қыздар әңгіме айтып, ана ойынды қалай шешетіндерін ақылдасып жатыр. Ой, біз қазір, достар, анандай ойын ойнайтын болдық. Қанандай ол? Жүгір анасы. Міне, мына жүгіріп келе да, ал мен қалсам, былай ұстасам, мен өйткені өзім ерекше ұстап тұрмын ғой, мыналардың бүкіл жүгір мен ғана. А, иә, иә. Тамақ иә, иә. жегіш ойын дейсің. Иә, анандай бум бум ойнаймыз ба сонда? Жоқ, бу бум емес. Бала, келе. Оның аты қандай болды екен? Ат жоқ ойын. Ат жоқ ойын. Аты жоқ ойын. Аты жоқ ойын деген. Сен де ойынды ойнаймыз. Енді көріп жатқан Аяқ киім киіп алып. достарға үйретесіңдер ғой енді. Ау, су беріңдер. А, міне, біздікілер бүгін пикник жасап жатыр кешкі салқынмен. Кешкі салқынмен бізде пикник болып жатыр, достар. Міне, қыз, ешкім енді қызық әңгіме айтпаймыз дейді. Ешкімнің қызық әңгімесі жоқ екен. Тек ойын ойнаймыз дейді. Достар, қазір біз келеміз. Аяқ киімімізді киіп алып ойнаймыз. Сосын бәріміз суретке түсеміз, сосын тренд түсіреміз, иә? Сонымен үйге кіріп ұйықтаймыз. Я ана ойынды ойнайық мен аяғым. Біз бақтап тұрмыз бір. Міне, достар, қараңдар, қыздар жеп алды. Енді біздің пысық қыздар нердің бәрін жинаймыз дейді әдемілеп, сосын ойын ойнаймыз дейді. Слишком пысық болып кеткен. Иә, біздің пысық сұлу қыздар қазір. Одан да пысық болсын. Африка скоростьті қосақ. Иә, бәрін жинап тастайсыңдар ма? Аха. Мадина. Давайте сөйтейік, ау. Ана качеля бар ғой. Су құйпаш қыламыз ғой біз. Құйыңдар. Мына ішіп алсын қыздар, содан кейін. Сөйлеп қоямыз қасына. Қыздар ішіп алсын. Суды қастарыңа қойып қойыңдар, шөлдейсіңдер Жерге. Ойын ойнаған кезде, иә. Құйпаш, құйпаш да. Давайте, жинайсыңдар ма, қыздар? Давайте, асықпай. Бірінші пакет табаңдар, қыздар. Бірінші стакандар тұра берсін, қыздар. Ау. Мынандай киім. Ондай қалмады ғой. Мына біздің қыздар, ой, жинап жатыр. Ой. Тек қана су ішеміз. Давайте мына жерді айнадай қылайық. Аяру, Аяру, сен артында бір мусорды ала Пакетті сал. ойнаймыз ғой біз. Міне, мынау. Соның бәрін аласыңдар. Қыздар. Мусорларды әкелдім. Болып қалмады ма? Енді бәрін. Мен сен сағымадым. Мына мусордың бәрін мына пакетке салыңдар, қыздар. Бар ма? Достар, сіздер де осылай жасаңыздар, иә? Бір жерге отырасыздар, бір жерге барасыздар, пикник ұйымдастырасыздар. Обязательно арттарыңызды жинап Достармен күшті жүріңіздер. болады. Бұл сияқты ақылды болыңыздар. Мадина әпше, а қазір, достар, біз ана қоңыр беседкаға дейін жүгіріп, өйстіп жүгіріп келетін боламыз. Ана Не достармен үшін ол? істесек қызық болады ғой. Типа желание да. А, Мына жақта адам жеп жатады да, біз ар жаққа барып жүгіріп келіп, типа келіп үлгереміз. Біз мынаны несін деп жатырық, бүйтіп тұрады да, 100-ге шейін санайды. Кім Кім ең кімге соңғы түседі, қалады, сол. Кім ең соңғы қалады, сол жеті ақ қалған адам жүгіреді. Иә. А. Келіп оңай. 10, 20, 30, 40, 50, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Шығасың. Кім ол? Аяру ма? А, Аружан? Шығып кетті бұл. Шығып кетеді ма сонда? Бұл жүгіреді. А, жүгіре ма? 50, 60, 70, Мен жүгіріп келемін ба енді? 80, 90, 100. Жүгіремін. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ара жүгіресің. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Жүгіресің, Раяна. Дайындалып тұр. Бір ойын ойнап жатыр достар мыналар. Мен бірақ онша түсініп тұрған жоқпын. 10, 20, 30, 50, 60, 80, 90, 100. Екеуі қалды. 60, 70, 80, 90, 100. Мен. Ауыз тиіңіздер, ауыз тиіңіздер. Дана, сен сонда жеп жатасың. Аналар, а, ойбай, аналар ана жаққа кетіп қалыпты ғой, достар. А, мыналар мына жаққа келу керек қой, айтпақшы, иә. А, мен түсінбей қалыппын ғой. Екі адам болып бөлінеді. Мен санаймын. Мен санаймын. Мен істеймін, мен санаймын. Екі адам болып бөлінетін болдық, достар. А, давай. Вообще мен Екі адам болса, екі адам болып бөлінеміз. Ей, қой, мен Тоқта, Мұхамеджан, давай. Ей, қолыңды қойсай. Мен қойып қойдым. Мен істеймін. 10, 20, 30. Ой, сен не істейсің сен? Кел, әпшеге кел, әпшеге. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ой. Екі адам болып тұрады, ма соңғы? 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ойбай. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Шығаннан жүгіресің. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10, 20, 30, 40, ой, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Екі адам қалды. Бір адам ғой. Бір адам ғой деді. Дана, өйткені адам көп бұл жерде. Иә, давайте. Мына екеуі жейді да, достар, аналар аға ана жақтан жүгіріп келгенше. Соны айтып жатырмын ғой. Мыналар жүгіріп келгенше, мыналар жейді екен. Достар, мына жақта қыздар төбелес болып жатыр. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Бекер атқа қарады. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. А, ойбай. Дана, бәрі шықты. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 80, 90, 100. 10, 20, Санау білмейді екен, достар. 50, 60, 70, Е, 80, мектеп жоқ қой 90, қазір. 100. Мектеп жоқ. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, Бұл жерде Амина қалды, 80, Аружан 100. қалды, Ой, мен- Аяру 90, 100 ғой, 90. иә, давай. 90. Баса кел. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Аяру. 100. Ей, тоқтай. Ей, тоқтай тұрыңыз. 10, 20, 30, 40, ой, 10, 20, Әпше, мынау санамай қойсыншы, өледі, өлтіреді 10, қазір бізді. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Сен, Айыру. Аяру шықты. 10, 20, Бүйтіп, бүйтіп 30, Аружан өзін қалдырды. 50, 60, 80, 90, 100. Ай, екі адам. Достар, мыналар жеп жатыр, аналар ана жақтан жүгіріп келгенше. Мына біреу жылап жүр. Аналар қазір келіп қалады. Достар, осымен біздің қыздар пикник жасады. Мен жеңдім. Иә. Достармен. Иә, ойын всем ойнады. Біздің пикник бітті. Еңгеше Ойын ойнады. Болса, лайк басып кеттік. Достар, Мына жерде дым қалмады, достар, қарасаңдаршы, құр пакеттер қалды. Лайк басып. Егер біздің ойын ұнаса, Подписаться, лайк басып кетіңіздер. Всем пока! Жақсы, достар, сау болыңыздар. Келесі кездескенше.